Армысыздар, аса қадірлі оқырмандарым. Бүгін сіздерге сирек және құнды кітаптар қорындағы топтамадан 1928 жылы Алматы қаласындағы Қазақтың мемлекеттік көркем әдебиет баспасының жарық көрген Мұхтар Әуезовтың Үндістанға жасаған сапары жайлы жазған İndiya Oçerikleri kitabını nazarlarınızda sunamız. Muhtar Əvezovtun İndiya Oçerikleri kitabının alğı sözünde jazuşı sayahatının bastaluı turalı aytsa, əri qaray Үнді елінің bizge belgisiz, beytanız kelbetimen tanıstıru arqılı oqırmanды қызықтыра отырып, жаңа деректер мен тың оқиғаларды жүйелі баяндайды. Onun ішінде әсіресе қызықты боларлық Тәжімахал сарайын оқырманға таныстырғанда автордың дүниетаным шеңберінің кеңдігі бірден байқалады. Сыйқыр сарай, Тәжімахал. 18 жыл бойына 20 мың жұмысшының қолымен Шахжихан патшаның бұйрығы бойынша 1632 жылдан басталып 1650 жылға дейін салынған. Тәжімахал тек әппақ мрамордан ғана салынып, іші ою нақыштарымен безендірілген. Тас кестелі кейбір әсем бөлімдерін безендіруге ақ мрамордан басқа 18 түрлі тастар қолданылған делінеді. Және жазушының Үндістанға жасаған сапарының естелік фотосуреттерін де көруге болады. Сондай-ақ, Очеріктің енді бір тұсында түркітектес халықтардың ортақ рухани қазынасы бабырнама туралы қызықты деректерді де осы кітаптан оқуға болады. Жалпы жазушы қандай оқиғаны баян етсе де Үндістанның тұрмысы мен тіршілігін, мәдениеті мен салт-санасы жайынан тосын жаңалық ашуға тырысады. Құрметті оқырман қауым, Мұхтар Әуезовтің шығармаларын кітапханамыздан алып оқуларыңызға болады. Келіңіздер, кітап оқыңыздар. Әдеттегідей сіздермен бірге болған мен Еркебұлан Елеусізұлы, келесі кездескенше сау саламатта болыңыздар.